Сәлеметсіздер ме? Мен Сайын Шапағатов мектеп гимназиясының 6 А сынып оқушысы Тұрғанбай Аружан. Қазақ халқының ұлы ақындарына арналған эстафетаны мен бастаймын. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат, Абай Құнанбаев. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой ой мен сымбат. Арзан, жалған күлмейік, шын күлерлік. Ер табылса, жарайды қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанша, кейбіреу қояр құлақ қанша. Сөз мәнісін білетін кейбіреу бар, абайлар әрбір сөзді өз қалынша. Шын көңілмен сүйсе екен кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен жанса күйсе, қырмызы қызыл жібек бозбалалар, оңғақ бұлдай былғайды бір тым тисе. Қазақ халқының ұлы ақындарына арналған эстафетаны сыныптасым Амандықова Маликаға жолдаймын.